Атамекен кәсіпкерлер палатасының облыстық филиалына биыл 5 жыл толды. Осы жылдар атқарылған жұмыс көп. Бірнеше жобалар жүзеге асырылып, бизнестерін жаңа бастаған немесе одан әрі дамытуды көздеген кәсіпкерлерге қолдау көрсетілді. Облыстық филиал әр жылда түрлі бағытты таңдайды. Биылғысы да ерекше. Енді биылғы ерекшелікті айта кететін болсақ, мына Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бастамасымен биыл Ақтөбе облысының 3 ауданында скрининг өткізді. Яғни ол Қарғалы, Алға және Мәртөк аудандарында кәсіпкерлердің барлық тұрмыс жағдайымен толықтай сараптама жасап, сол аудан көлемінде қандай бизнестің жаңа түрлерін ашуға болады деген секілді сондай ұсыныстар жасалды. Және де бұл скринингтің жалпылама сараптама талдаудың және бір жақсы жағы, осы кәсіпкерлердің қандай сұрақтары бар, олардың өсіп өркендеуіне қандай мәселелер кедергі жасайды деген секілді баста-баста сұрақтарға жауап алынған болатын. Палатаның бастамасымен өңірде 2 жылдан бері бастау бизнес жобасы жүзеге асырылып келді. Мәртөк ауданында жуырда білімдерін жетілдіріп, бизнестерін ашқан кәсіпкерлер слеті өтті. Жыл басынан бері 12 ауданда кәсіпкерлерді оқыту 6 лек бойынша жүзеге асырылды. 2200-ден көп адам бастау бизнес жобасымен оқыған. 450-ден астам ақтөбелік кәсіп ашуға ниеттеніп, жеңілдетілген несиеге қол жеткізді. Дегенмен мәселе де жоқ емес. Тағы да бір өзекті мәселе, өздеріңізге белгілі, қазір кәсіпкерлер арасында ең көп туындайтын мәселе бұл кәсіпті ашуға қажетті ғимараттардың болуы. Бұл өте өзекті мәселе, өткені ісін жаңадан бастаған кәсіпкерлерге әсіресе бұл қиын мәселе. Сондықтан біз Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен бірге отырып, соның полиграфия жауапкершілігі кеңесінің ғимаратында біз бизнес инкубатор аштық. Бұл ғимарат кәсіпкерлер ісін жаңадан ашқан кәсіпкерлер үшін барлық жағынан тиімді. Біріншіден ол қаланың ортасында орналасқан, екіншіден онда жалға алатын бір шаршы метр жер өндіріс ғимаратының көлемі нарықтық бағадан бірнеше пайызға төмен, яғни 600 теңгеден берілді. Бұл бизнес инкубаторда қазіргі таңда 5 ісін жаңадан ашқан кәсіпкер өз қызметін атқаруда. Кәсіпкерлер палатасындағы жобаларды сүйемелдеу бөлімінің мамандары кәсіпкерлерге қажетті қаржыландыру, олардың тауарларын өткізу жұмыстарын атқарады. Осы бағыт бойынша атамекендіктердің ұсынысымен облыс әкімдігі жанынан мемлекеттік сатылымдағы Қазақстанның үлесін ұлғайту бойынша тиісті комиссия жұмыс жасайды. Мамандар өңірдегі тау-кен өндірушілердің жоспарына талдау жасап, әлеуетін анықтаған. Жуырда 2019 жылға қажетті азық-түлік тауарларының ашық байқауы өтті. 18-ден астам азық-түлік түріне 632 миллион теңгеге жергілікті тауар өндірушілермен келісім жасалған. Біз өзіміздің өңіріміздегі, яғни облыстағы тауар өндірушілердің тізімін жасадық. Бұл 270-ден астам кәсіпорындары бар. Олар, яғни 270-ден астам тауар өндірушілер өзінің тауар шығаратындығын растайтын сертификат алған. Бұл кәсіпкерлік базасында бар. Тиісінше біз жылдың басында мемлекеттік сатылымдарға, сонымен қатар тау-кен өндірушілердің жылдық сатылым жоспарына талдау жасаймыз. Яғни біз өңіріміздегі тауар өндірушілердің әлеуетін анықтаймыз. Мәселен, осы талдаудың нәтижесінде біз 18 жылы 15-9 миллиардтан астам сомаға әлеуетін, яғни тауарлардың жеткізу мүмкіндігін анықтадық. Сәйкесінше заказ берушілердің арасында кездесу ұйымдастырып, біз оларды ұсындық. Міне, сіздерде біздің өңірімізде сізге қажетті тауарлар өндіретін осындай кәсіпорындар, кәсіпкерлері бар. Оның жалпы құны, олардың мүмкіндігі 15 миллиардқа тауар жеткізе алады. Осы ұсыныстың негізінде олар 8-9 миллиардқа тауарларын жеткізді, сәйкесінше келісімдер жасап, ағымдағы жылда осындай мүмкіндік алды. 2017 жылы нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасына өзгерістер енгізілді. Осыған орай қысқа мерзімді оқыту жобасы аясында тұрғындарды облыстағы оқу орталықтарында және кәсіпорындарда оқытулар басталды. Биыл аймақтағы 11 оқу орталығы кәсіпкерлер палатасының тізіміне алынған. Бағдарлама бойынша соңғы 11 айда 400-ге жуық ақтөбелік оқытылып, 70%-ға жұмысқа орналасты. Это в основном специальности общественного питания, повара, администраторы, также швеи, портные.
11 оқу орталығында 400-дей адам оқып, 70% жұмысқа орналасты. Білім алатындардың дені қоғамдық тамақтану, аспаз, әкімші, тігінші, электромонтер, дәнекерлеуші мамандықтарын таңдайды. Мысалы, Азая жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 80 адам оқып, жұмысқа сол орталыққа қалғандар да бар. Кәсіпкерлерді оқытуда облыстық кәсіпкерлікті дамыту орталығында үлесі зор. 2015 жылдың сәуірінен бастап әрекеттегі кәсіпкерлерге сервистік көмек көрсетіліп келеді. 12 аудан мен Ембі, Жем, Темір қалаларында орталықтың филиалдары бар. Бұл бөлімнің бағыттары, жұмысының бағыттары жаңағы сервистік қызмет көрсету кәсіпкерлерге, кеңес беру мемлекеттік бағдарламалар бойынша және бизнес мектебі шеңберінде оқыту. Болашақ кәсіпкерлерді, кәсіпкер болам деген үміткерлерді, сонымен қатар әрекеттегі кәсіпкерлерге қызмет көрсету, оқыту. Осы 2018 жылдың 11 айының нәтижесі бойынша 3567 қызмет көрсетілген екен. Олардың ішінде ерекше жаңағы лоттармен, жеке-жеке лоттармен айтатын болсақ, ең жоғары сұранысқа ие бұл бухгалтерлік қызмет көрсету лоты бойынша. Бұл лот бойынша шамамен 1500-нан астам қызмет көрсетілген. Бұл жерде енді салықтық және статистикалық есептіліктерді табыс ету және кеңес беру. Сонымен қатар заңгерлік қызметтер 700-ден астам қызмет көрсетілген, 744 егерде нақты айтатын болсақ, және маркетологтардың қызметі бұл 738 қызмет көрсетілген. Оның ішінде 279 бизнес жоспар құрылған екен осы 11 айдың нәтижесі бойынша, және сол бизнес жоспарлардың ішінде 77-сі қаржы жағынан жаңағы мақұлданды деп айтуға болады. Қаржыландыру сомасы шамамен 800 миллионнан жоғары. Соңғы 11 айда 280-ге жуық бизнес жоспар құрылып, 77-сі қаржылай мақұлданған. Қаржылық көмек сомасының құны 800 миллион теңге. Орталықтағы бизнес мектебінде бизнес кеңесші, бизнес өсу, жобалық оқыту жобалары жүзеге асырылады. Тұрғындар арасында сұраныстағысы 2 күндік бизнес кеңесші жобасы. Кәсіпкер орталықтың қызметін онлайн тәртіпте де ала алады. Ол үшін әр кәсіпкердің жеке кабинеті болуы шарт. Ал жеке кабинетті кабинет атамекен кезет сайты арқылы ашуға мүмкіндік бар. Мұнда 100 тегін құжат сервисі, шұғыл қоңырау шалу қызметтері бар. Сондай-ақ Digital Top қызметінде 61 сервистік қызметке қол жеткізуге болады. Барлық қызмет түрі кәсіпкерлер үшін тегін көрсетіледі. Біз осы 2018 жылы 750 адамды оқытуымыз керек еді жоспар бойынша, бірақ сұраныстың көбеюіне байланысты қазіргі таңда 1339 адам білімін жетілдірді деп айтуға болады. Оның ішінде 161-і жаңа бизнес ашып кәсіпкер атанды осы 2018 жылдың нәтижесі бойынша. Сонымен қатар аға сеньорлар деген компонентіміз бар. Бұл аға сеньорлар компоненті шетелден эксперттерді шақырту. Осы атамекен кәсіпкерлер палатасы арқылы бізде Ақтөбе облысында 3 миссия жабылған болатын. Түркия мемлекетінен эксперттер келіп, кәсіпкерлердің арзы бойынша оларға көмек көрсетіп, тәжірибе алмасу деген сияқты осындай іс-әрекеттер жүзеге асырылды. Іскерлік байланыстар деген де компонентіміз бар. Оқыту, екі кезеңдік оқыту, оның бірінші кезеңі Қазақстан Республикасының аумағында жүзеге асырылатын болса, екінші кезеңі бизнес жобасын қорғау нәтижесі бойынша Германиядан тегін стажировканы өту. Атамекен кәсіпкерлер палатасының облыстық филиалында әкімшілік кедергілерді жою бөлімі бар. Жыл басынан бері 280 арыз шағым келіп түскен, оның 118-і оң шешімін тапты. Кәсіпкерлерден түсетін шағымдардың 50% жер мәселесі бойынша. Қазір кәсіпкерлер палатасының өкілдері аймақтағы 22 комиссияда мүшелік етеді. Ақтөбе қаласының кәсіпкерлер палатасының өкілдері сонымен қатар Орынбор қаласының форумға шақырды. Яғни жаңа бизнес омбудсмен ол форумда екі меморандумға қол қойылды. Біреуі екі мемлекет арасында, кәсіпкерлер арасында қандай да болса құқықтық жағдай, немесе кедергі мемлекет жағынан кедергілер болса, қандай бір сұрақтар болмасын, туындамасын, сол сұрақтар бойынша келісу жөнінде меморандумға қол қойды. Екінші ол меморандум, ол жалпай бірін-біріне көмектесу. Ықтимал үш жақты келісім, яғни кәсіпкерлер палатасы, сонымен қатар Орынбор қаласының қателеспесем қоғамдық бірлестік опора России деген общественное объединениесімен үш жақты келісімге қол қойды.
Облыстық кәсіпкерлер палатасындағы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңес осы аптада 11 айды қорытындылады. Жыл басынан бері 10 отырыс өтіп, 19 мәселе қаралған, 16-сы шешімін тапты. Қалған 3 өтініш бойынша жұмыстар әлі жүргізіліп жатыр. Шешімі табылмаған мәселелер қатарында биыл асыл тұқымды ірі қараларын Ресейден жеткізе алмай отырған шаруалардың өтініші бар. 50 шаруа облыстық ауыл шаруашылығы басқармасына ұжымдық өтінішпен жүгінген. Ірі қаралар Ресейдің бірнеше аймағынан әкелінуі тиіс болатын. Кей кәсіпкерлер тіпті ақшаларында төлеп қойған. Көрші мемлекетте жарияланған карантиннің кесірінен шаруа тоқтап тұр. Біз айтамыз, ауру малды әкел деп отқан жоқпыз, дейміз, сау мал. Бірақ карантин жоқ жер бар ғой. Сол жерден сол малдарды кіргізуге рұқсат беріп, не сол малдың бөлінген ақшаны биыл соны освоениесін жасағымыз келеді. Өйткені қазір кәсіпкер оның освоение болмай жатса, келесі жылы ақша бола ма, бөліне ме, бөлінбей ме деген. А біз асыл тұқымды малды әкелінмей қаламыз. Сол мәселені қарап, қазір сол мәселе министерствіде шешімін табылайын деп жатыр. Шешімі табылмай отырған тағы бір мәселе жер дауы. Хромтау ауданына 3 жыл бұрын мал бағып, шаруашылық ашуға барған ақтөбелік жігіттердің басы дауға қалды. Әкімдіктен бизнестерін кеңейту үшін қосымша жер сұраған, олардан 3 жылдан бері пайдаланып отырған жерлерін тартып алмақшы. Әкімдік берген жер заңсыз деп танылыпты. Тағы бірнеше кәсіпкер арақ шарап сату лицензиясының алым бойынша қарыздарын көп қаржымен өтеуі мүмкін. 15-ші жылы арақ сататын лицензия берілген кәсіпкерлерге. Ол уақытта акемат берген. Лицензияларын беріп-беріп, кейбіреу жұмысын істеді, кейбіреу жұмыс істеген жоқ, ол тексерілмей қалған. Енді 18-ші жылы айтатын көрінеді, сендер мына 15-ші жылдан бастап налог төлеулеріңіз керек. 3 жылға санағанда ол 700-800 мың ақша шығып жатыр. Сол мәселені біз өткен отырыста отырып, осы жерде ДГД-нің кісілерімен қатысып айттық, бұл жерде кәсіпкердің қандай кінәсі бар? Ол білген жоқ, ол тапсырам деп. Оны жылда неге айтпадыңдар? Жылда төлейтіні болса, ол 100 ба, 150 мың ба төліп тұрған болады. Сол мәселе шешімін қазір әрбір кәсіпкермен кездесіп, шешімі табылып жатыр. Биыл кеңестегілер көмек сұрап келген кәсіпкерлердің мәселелерін толық шешуге тырысамыз деп отыр. Ал бүгінгі қорытынды отырыста көше саудасы үшін берілетін жер учаскелерінің тиімділігі мен кемшіліктері туралы айтылды. Биыл жергілікті атқарушы орган өкілдері облыс бойынша 255 жер учаскесін анықтаған. Көше саудасы үшін жер учаскелері 5 жылдан 7 жылға дейін кәсіпкерге субарендаға беріледі. Бір шаршы метрінің құны жер учаскесінің көлеміне қарай 13-17 мың теңгеге аралығында. Жобаны жүзеге асыру барысында бірнеше мәселе анықталған. Қатарында қалалық әкімдік тарапынан жер учаскесін берудің кешіктірілуі, павильондардың тиімсіз жерге орналастырылуы, бизнесін жаңа бастағандар үшін жалға беру құнының жоғарылығы, абаттандыру талаптарының орындалмауы бар. Бүгін бұл мәселелер кеңесте қаралды. Келді кеше ғана Астанада Атамекен кәсіпкерлік палатасының президиумының кеңейтілген отырысы өтті. Онда премьер-министрі, үкіметтің басшысы Сағынтаев мырза қатысты, көптеген мәселелер қаралды. Соның ішінде енді мына Атамекен кәсіпкерлік палатасының жұмысы жаңа бағытта, жаңа жылдан бастап орын алатын болады. Онда қысқаша айтып кетсек, ең бастысы жаңағыдай сараптамадан кейін, скринингтен кейінгі туған мәселелердің кәсіпкерлердің сұранысын жабу мақсатында, көмектесу мақсатында жаңа бағыттарға ие болмақпыз. Оның бірі, ең біріншісі әрине мына кәсіпкерлерге қажетті қаржыландыру мәселесі жағынан көмектесу, екінші кәсіпкерлердің шығарған өнімдерін өткізу, сату мәселесіне басты бағыт беру. Одан қалды жаңа кәсіпкерлерге қажетті мамандарды, былай айтқанда қазіргі жаңа термин компетенция дейміз, кәсіпкерліктің өзіне қажетті қандай машықтар керек, қандай білім керек соған үйрету және кәсіпкерлерге қажетті мамандарды даярлауға бір баса бағыт беру болып табылады. Және төртіншісі бағыт ол осы біздің 5 жылдан бері жұмыс жасап келе жатырғанымыз кәсіпкерлердің құқығын қорғау. Осы негізгі 4 бағытта жаңа жылдан бастап өзіміздің бағыт-бағдарымызды өзгерткіміз келеді. Бұл да болса, кәсіпкерлердің нақты қазіргі таңда орын алған мәселелерін шешуге ықпал етіп, оның дамуына жаңа бір желпініс, жаңа бір талпыныс береді деген ниеттеміз. Желтоқсанның 11-12 күндері Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев Қазақстан Республикасы президентінің алтын сапа сыйлығын табыстады. Өңірден барған бірнеше кәсіпорынның ішінен Global арнайы киім өндірістік бірлестігінің басшысы Надежда Шабаева іскер сыйлығына ие болды. Ал халыққа арналған үздік тауар номинациясын Дом мой компаниясы жеңіп алды.